Сәлем, достар, эфирде Репост, және оның жүргізушісі мен Назым Қайрат, әлем желдегі ақпараттарға шолуымызды бастайық. Алматы қаласындағы Сулпак дүкенінің маңында бірнеше ағаштың заңсыз кесілгені туралы естіген шығарсыз. 23 қараша күні түнде Әуезов пен Төлеби көшелерінің қиылысында 9 емен мен 4 қарағай ағашының тып-типыл болғаны анықталды. Әлем желде осыған қатысты шу шығып, оқырмандар қала әкімдігіне және дүкен иесіне өз наразылықтарын білдірді. Прокуратура мен әкім қайда қарап отыр? Жап-жақсы өсіп тұрған ағаш болатын деп жарыса жазып жатыр. Жағдайдың ушыққаны соншалық, президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың өзі Бақытжан Сағынтаевқа жағдайды ретке келтіріп, қызметтік тергеу жүргізіп кінәлілерді жауапқа тартуды тапсырды. Содан не керек, аталған факт бойынша Алматы қаласының прокуратурасы Қылмыстық кодекстің 340-шы бабы, яғни ағаштар мен бұталарды заңсыз кесу, жою немесе бүлдіру бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдарын қолға алды. Жаһандық желіде осыған байланысты түрлі суреттер, мемдер жүктеліп жатыр. Енді ол дүкеннен ешқандай зат алмаймыз, табиғатты аялауымыз керек, Алматы қаласын керісінше абаттандыруымыз қажет. Мынау өте ұят тірлік болды деп желі қолданушылары өз ойларымен бөлісуде. Ернар Бекенов. Миллион ағаш отырғызамыз, Алматы қаласының әкімі Бақытжан Сағынтаев. Популистік сөздерді оңды-солды айту әрине оңай, бірақ сол миллион тұпты қайтып суарма. Оларды күтіп баптау қалай іске асады? Ол жағы әлі шешілмеген секілді. Нұрсерік Қасым-Жомарт. Сондағысы дүкен орналасқан ғимарат көрінбей қалады деген ме? Табиғат қорғау прокуратурасына арызданғандар бар ма екен? Ал дүкен басшылығы әлеуметтік желідегі парақшасында ағаштар кесілген аумақтың олардың меншігінде емес екендігін жеткізген. Біздің еш қатысымыз жоқ деп ақталып отыр. Ұқсас жағдай KFC тамақтану желісі ғимаратының алдында қайталанды. Көктем 2 шағын ауданында 4 ағаштың заңсыз кесілген анықталды. Кесінше жер учаскесінің иесіне 15 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынды. Не болса да кінәлінің кім екені алдағайда анықталады деген ойдамыз, айыптылар халық алдында жауап беруі тиіс. Елордада мұз қалашығын салуға бюджеттен 80 миллион теңге жұмсалмақ. Бұл тақырыпта жаһандық желіде оқырмандар арасында қызу талқыға түсуде. Мәселен, Азиза Ордабекова есімді Facebook қолданушысы, ол мұз қалашығының дәл қазір ешкімге керек жоқ. Одан да отынсыз отырғанға отын бер, баспанасыз отырғанға баспана бер, болмаса жұмыс болатындай бірдеңе ашуға бағытта. Ал мұз қалашығын жоғары жақта отырғандар қайырымдылық ретінде салып берсе де болар еді деп өз қарсылығын білдірсе, Алмас Рысқұлов, не қажеті бар соның? Кім үшін? Халық онсыз да үйден шықпай отырғанда кімдерге салмақ? Ысырапшылдық деп пікір білдірген. Желі қолданушыларының көзқарасы ескеріле ме, жоқ па, не дегенмен тендер де ойнатылып қойды, ақша да бөлінді. 31 желтоқсанға дейін құрылыс жұмыстарын аяқтау тапсырмасы да жүктелді. Қысқасы, шегінерге жол жоқ. Бас қалада мұз қалашығы салынса, Қостанай облысында шөп қалашығы тұрғызылды. Я, қағыс естіген жоқсыз, Қарасу ауданы Жалғызхан ауылында шөп қалашығы ашылды. Бұл туралы Facebook қолданушысы Дәулет Серікбай өзінің жеке парақшасында мәлімдеді. Нағыз ойын алаңы. Тоңсаң шөптің арасына кіріп кетесің, көктем еріп кетпейді, мал жейді деп жазба қалдырған. Ақпараттың желіге жүктелгені сол еді, оқырмандар қостанайлықтардың идеясына таң қалып, табылған ақыл осындай пайдасы ба дүние салса жақсы ғой, не деген керемет деп қолдау білдіріп жатыр. Дегенмен ойлап қарасақ, мұндай ауқымды істі атқару үшін де қаншама мая шөп кетті. Демек, ауыл бюджетінен қаражат бөлінген болу керек, бірақ қанша сомада? Ол жағы әзірге белгісіз. Желі қолданушылары мұндай ақпаратты біліп қойса, алдыңғы комментарийлердің 180 градусқа өзгеріп кетуі ғажап емес. Бірақ идея шынымен де ғажап. 18-ші Junior Eurovision халықаралық байқауы осы жексенбіде өтеді. Ұлттық іріктеу жеңімпазы Қарақат Башанова қазір қызу дайындық үстінде. Ол әлемдік аренада Хамид Жанғалиевтің Forever әнін орындайды. Айта кетерлігі, бұл жолы байқау пандемияға байланысты онлайн форматта өтеді. Режиссерлер, дизайнерлер және стилистер Қарақаттың нөмірі жоғары деңгейде шығу үшін тәулік бойы дайындық жұмыстарын қарқынды түрде жүргізіп жатыр. Жас орындаушы шығармашылық туындысын әкесіне арнап, күллі қазақ елінің атын әлемге паш етпек. Байқаудың гранд финалы 29 қараша күні хабар арнасында тікелей эфир арқылы көрсетіледі. Басталуы 22:00-де. Сондықтан жерлесімізге қолдау көрсетіп, дауыс беруді ұмытып кетпеңіздер. Қарақат, біз сенімен біргеміз. Менде әзірге осы, желде белсенділік танытып, қызықты, актуалды пост жазып тұрыңыздар. Біздің көрсетіп қалуымыз әбден мүмкін. Қайта қауышқанша.